Есімім Сәуле, жасым 38-де. Күйеу жігітінің жасы небәрі 30-да. Біздің қыз жігіт болып жүргенімізге 5 жылдай болды. Бастапқыда жас жігіттің басын айландырып алған деген сөзден қашып, жігітіме келісім бермей жүргем. Бірақ кейін, оның махаббатына көзім жетіп, оның жетегінен ұстадым. Қазір үйленгелі жатырмыз. Десе де, әлі іштей қорқынышым бар. Сөз сүйектіні түді емес пе? Елдің сөзі болашақта жігітімнің сағын сындырмай ма? Не істесем болады? Қымбатты көрермен, сіздің сұрағыңызға сәйкес мынандай ой туындап отыр. Жалпы сізде айтқан хатыңыздың астарында мен оған лайық емеспін ау деген кішігірім болса да күдіктің бар екендігі байқалады. Ол жерде өзіңізге сенімділігіңізді арттырып, 5 жылда өту керекті тиісті деңгейлерден өткендігі сіздердің араңыздағы белгілі бір байланыстың мықтап келе жатқандығын көрсетеді. Ал әрі қарай сіз өзіңіздің отбасылық өмірдегі ерекшеліктеріңізге байланысты әрі қарай тұлға ретінде кемелденіп қарым-қатынасты жетілдіре бергеніңіз дұрыс. Бұл сыйласық, толықтыру, пікір ой айту және ішкі жан дүниесін түсіне білу. Ал жалпы 38-30 жас дегеннің жастың өзі адам ретінде физиологиялық, психологиялық тұрақтылыққа келіп, пісіп, жетіліп, белгілі бір деңгейде шыдамдылық пен төзімділіктің қалыптасқан шағы болып есептеледі. Сондықтан, егер сіз отбасын құрып, үлкен өмірге аттанамын десеңіз, бұл қадамдарыңыз әрі қарай оңтайлы болады деген үміттемін.